Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бақытгүл Қази, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Бүгін көретіндеріңіз. Мичурин көшесін қайта қалпына келтіру жұмыстарын аяқтау мерзімі созылып кеткен. Оның себебін қала әкімі Ермак Сәлімов анықтады. Қаланың әлеуметтік экономикалық және қоғамдық өмірі назарда. 28 маусым байланыс және ақпарат саласы қызметкерлерінің күні. Студенттерге арналған жатақханаларда неге бүгде адамдар тұрады? Бұл туралы сәлден кейін. Арнамыздан алыстамаңыздар. Мичурин көшесін қайта қалпына келтіру жұмыстарын аяқтау мерзімі негізсіз созылып кетті. Оған қоса кейбір жерлерге төселген жаңа асфальт жабынының сапасы тұрғындар тарапынан сынға ұшырауда. Оны қайтадан жасау керек. Бұл туралы атқарылып жатқан жұмыс барысын көрген қала әкімі Ермак Сәлімов айтты. Айта кетерлігі, Мичурин көшесін қайта қалпына келтіру жұмыстары 2014 жылы басталған. Қаржы жетіспеушілігіне байланысты жоба уақытша тоқтатылған. Биыл жөндеу жұмыстарын аяқтауға 421 миллион теңге шамасында қаражат бөлінді. Бұған мердігер ұйым Семей жолдары мекемесі жолды жөндеп қана қоймай, көшені қайта жарықтандырып, жаяу жүргіншілер жолын төсеп, жиектастар орнатуы тиіс. Алайда көшені жөндеу жұмыстары әлі күнге біткен жоқ. Оған адамдардың жетіспеуі басты себеп болуда. Это в первую очередь. Бұл Семей жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жай басарлығы салдарынан орын алып отыр. Оған қоса жұмыс күші жетіспейді. Аталмыш көшені жөндеумен толығымен қалпына келтіру жұмыстары өте баяу жүргізілуде. Атап айтқанда, жиек тастарды орнату, жүргіншілер жолын салу мен жарықтандыру жұмыстары бәсең жүргізілуде. Қазіргі таңда жұмыстардың тек 25-27% ғана орындалған. Жөнделіп жатқан жолды көруге барған қала басшысы талапқа сай емес асфальт сапасын сынға алды. Жолдың дұрыс жасалмауы автокөліктер қозғалысына қиындық тудыруда. Қала басшысының тапсырмасына сәйкес мердігер оны қайта жөндеуі тиіс. Сонда қайта қалыпқа келтіру жұмыстарын аяқтау кейінге қалдырылып отыр. По согласованию с данной организацией, которая... Семей жолдары ұйымымен келісілгенде биылға белгіленген жөндеу жұмыстарының кестесі 1-ші қазанға дейін шегерілді. Алайда көріп тұрғанымыздай аталған жұмыстары баяу жүргізілуде. Жолдар мен жаяу жүргіншілер жолын жасаумен қатар Мичурин көшесін абаттандыру жоспарланған. Болашақта мұнда 10 мыңға жуық ағаш көшеттері отырғызылмақ. Арыстым Адвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. 28 маусым байланыс және ақпарат саласы қызметкерлерінің күні. Осыған орай бүгін қалалық әкімшілікте бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері марапатталды. Таңертең журналистерді қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова, ал түстен кейін қала әкімінің орынбасарлары Николай Ушаков пен Қайрат Еренбесов қабылдады. Олар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін кәсіби мерекелерімен құттықтап, қаланың әлеуметтік, экономикалық және қоғамдық өмірі туралы материалдар жасаудағы шынайылығы мен бірлескен жұмысы үшін алғыстарын білдірді. Әкімшілік дербес бөлім басшылары да журналистердің еңбегін атап өтті. Жергілікті атқарушы билік өкілдері бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлеріне шығармашылық табыс тілеп, алғыс хаттар мен ескерткіш сыйлықтар табыс етті. Өзге де жаңалықтарға. Қаламыздағы студенттік жатақханаларда бөгде адамдар тұрады. Ғимараттар жөндеу көрмеген. Осы және өзге де мәселелер Семейде бастау алған таза сессия атты республикалық акция аясында өтті. Мониторингтік топ мүшелері мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департамент өкілдері бірлесіп оқу орындарында тексеру өткізді. Сонымен қатар жатақханаларда тұратын студенттердің жағдайымен танысты. Шараның басты мақсаты емтихандар барысында сыбайлас жемқорлықты анықтап, жатақханаларда тұратын студенттердің жағдайымен танысу. Кезекті рейд барысында студенттерге арналған алғашқы нысанда бір қатар олқылықтар анықталды. Басшылықтың жоғын алға тартқан жатақхана меңгерушісі тексерушілерді ғимаратқа кіргізуден бас тартып, есік тішінен жауып алды. Белгілі болғандай, директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары жұмыста болған. Алайда ол тек бір сағаттан кейін ғана мониторингтік топ мүшелеріне жатақхананы көрсетуге келісті. Оқу орнында екі жатақхана бар. Оның біріншісіне жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жиһаздары жаңа. Онда аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар мен серпін бағдарламасы арқылы білім алатын студенттер тұрады. Ал екінші күрделі жөндеуді талап ететін 5 қабатты жатақханада өзге студенттер орналасқан. Жатақхана меңгерушісінің айтуынша, жақын арада жөндеуге бөлінетін қаржыны күтіп отырған көрінеді. Мониторингтік топ мүшелерін жатақхана бөлмелерінің бөгде адамдарға берілетіндігі таң қалдырды.
Мұнда бірнеше жылдар бойы кішкентай балалары бар отбасылар тұратын көрінеді. Олардың бөлме үшін төлейтін ақыларының қайда, кімге кетіп жатқандығын анықтау мүмкін болмады. Мы все это смотрели и. Біз бұның бәрін бақылап көзбен көргенімізді, оған қатысты қандай қорытындыға келгенімізді айтамыз. Бірінші құрылшылар колледжінің жатақханасына бардық. Әрине студенттермен бірге отбасылы адамдардың да бір жерде тұрып жатқаны өте өрескел. Және олардың қандай жағдайда өмір сүріп жатқанын да көрдік. Бұдан кейін мониторингтік топ көлік колледжіне барды. Мекеме күзетшісі шараға қатысушыларды комендантқа алып барды. Мұндағы жағдай мүлде басқаша. Жарық, таза бөлмелер, жаңа жиһаз және ешбір бөгде жанды кездестірмейсіз. Жөндеу жұмыстарының бір жыл бұрын жасалғанына қарамастан барлығы мінсіз деуге болады. Әрине тұрып жатқан жерім өзіме ұнайды, ыңғайлы, жаңа жиһаздармен жабдықталған. Жылда жаңа жерде тұрып жатырмыз. Жаңа орындықтар, жаңа төсектер, жаңа жабдықтармен жабдықталып, жаңа перде, барлығы жағдайымызға ыңғайлы. Колледж тәрбиешісінің айтуынша, әрбір оқу орнының ішкі ережесі бар. Сондықтан мұндай рейттерді өткізу өте маңызды. Заманға сай жаңалық енгізіп отыру керек. Люди, наверное, должны ходить. Адамдардың жүріп, көріп, бағалағандары дұрыс шығар. Басқа аймақтардан келген балалардың жағдайы өзгелерден төмен болмау үшін жағдай жасалады. Мониторинг топ мүшелері атап өткендей, мұндай шаралар барысында алдағы уақытта бірлесіп шешетін мәселелер анықталады. Наша задача максимально. Біздің мақсатымыз атқарылған жұмыстарды, кемшіліктерді көрсету. Анықталған мәселелерді мемлекетпен, қоғаммен бірлесіп шешуге көмектесу. Біз жазалау органы емеспіз ғой. Біздің міндетіміз барлық мәселелерді бірлесіп қарап шешу. Атап өтерлігі, мұндай шаралар алдағы уақытта тұрақты түрде өткізілетін болады. Топ мүшелері қаладағы барлық студенттік жатақханаларды аралауды жоспарлауда. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Өзге де жаңалықтарға. Семейдегі өңірлік онкологиялық диспансерде бас пен мойының обырын ерте кезде анықтау тақырыбында Еуропалық апталық аясында оқу семинар өтті. Біздің шахар аталмыш бағдарламамен қамтылған 6 қаланың қатарына енген. Қазақстандық бас пен мойын ісіктер қауымдастығы 2015 жылы осыған ұқсас Еуропалық қауымдастыққа енген. Оның мақсаты осы саладағы сарапшылар арасында өзара тәжірибе алмасуға жағдай жасап, алдын алудың жоғары стандарттарын қолдау. Человек просто не знает, что там. Обырдың пайда бола бастағанын адам білмейді. Сондықтан бүгінде олардың 60-70% ісіктің 3-4 кезеңінде бізге емделуге келеді. Бұл өте маңызды. Семинарға онкологтармен қатар лор дәргерлер, тіс дәргерлері, жақ сүйек бет хирургтері қатысты. Бас пен мойын обырына ауыз қуысы, жұтқыншақ, жоғары жақ сүйек қуысы, қалқанша без, мойынның жұмсақ тінінің рагы жатады. Әдетте қатерлі ісікті ағзаның осы бөліктеріндегі аурулармен шатастырады. Сондықтан семинарда ісік пен оның белгілерін ерте кезеңде қалай анықтауға болатындығына назар аударылды. Около трети всех случаев это все-таки. Жағдайлардың 1/3-інде емделушілер ерте кезеңде алғашқы буынға қаралған. Оның терапевт, аудандық онколог, тест дәрігері, лор дәрігер болуы мүмкін. Алайда олар белгілі бір мерзімге дейін ұзақ уақыт кейде тіпті жарты жыл бойы ларингит, стоматит сынды өзге дерттермен емделеді. Семейден кейін мұндай семинар Шымкентте өткізілетін болады. Бас пен мойын обырын ерте кезеңде анықтау Еуропалық апталығының 2-ші бөлімінде биыл күзде дәрігерлік тексерулер жүргізіледі. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Ұстаз, жазушы, ғалым. Қаламызда алаштанушы, аудармашы Тұрсын Жұртбайдың шығармашылығына арналған әдеби кеш өтті. Абай атындағы кітапханада ұйымдастырылған шараға зиялы қауым өкілдері, жоғарғы оқу орнының оқытушылары, ғалымның жерлестері мен жастар қатысты. Жазушы, филология ғылымдарының докторы Тұрсын Жұртбай Абай өңірінің тумасы. Оның Абай шыңы, Мұхтар шыңы атты алғашқы шығармасы 1966 жылы мектеп оқушыларының республикалық байқауында бәйгеге ие болып, 15 жасында баспасөзде жарияланды. Содан бері ол қазақ сөз өнерінің барлық жанрында қалам тартып, өзіндік қолтаңбасын қалыптастырды. Оның шығармашылық жолы ақын ретінде басталды. Алғашқы өлеңдері 16 жасында кезіндегі республикалық Лениншіл жас газетінде жарық көрді. Абай атындағы кітапханадағы кездесу де сол менің өткен өміріммен кездесу. Осы 70 жылға тақыған уақыттағы көрген білген Семейдің азаматтарымен, Абай қарындастарымен жүздесу.
мен үшін бұл үлкен ойлы сапар. Өткен өмірге есеп беретін уақыт. Жерлесіміз саналы ғұмырында 30-дан аса кітап пен 700-ге тақау мақала жазған. Замандасым сырласым қоңырғаз, жүрегімде жұмыр жер, бес қарагер, даратылуға, жер бесік, болашақтың бәйтерек атты көркем шығармалар мен орыс тіліндегі бірнеше кітаптың авторы. Бұл туындылар қаламгердің өзіндік жазу мәнерімен ерекшеленеді. Кездесуге Тұрсын Құдагелдіұлының жерлестері де келіп, бала күнгі естеліктерімен бөлісті. Тұрсын біздің мектепте бірге оқыдық, өте өжет болды, сабақты жақсы оқыды, осы әдебиет жағына керемет жақсы болды. Енді біз Тұрсынды мақтан тұтамыз, құрметтейміз, өрлей берсін, тек қана жақсылық тілейміз, бұдан да жоғары белестерден көргіміз келеді. Жазушының Бейуақ, Дулыға, Кетбұға, Бесігіңді аяла, Құнанбай, Сүресөз, Ұраным Алаш атты деректі ғылыми зерттеу кітаптары шықты. Ол Алаш ақиқтары жинағын құрастырып, Алаш қайраткерлерінің беймәлім еңбектерін жалпы жұртшылыққа таныстырды. Тұрсын Жұртбайдың көркем шығармалары мен зерттеу жұмыстары әлемнің 15 тіліне, ал ғылыми еңбектері ЮНЕСКО-ның ресми тілдеріне аударылған. Рысқұл Мадвасова, Қуаныш Смағұлов, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Семей телеарнасының ұжымы барлықтарыңызды мерекемен құттықтап, әріптестерімізге шығармашылық табыс тілейді. Жағымды жаңалықтар легінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.